Ұлттық банк ертеннен бастап гауһартасы бар номиналы 500 теңгелік профсапасымен дайындалған күміс монетаны айналымға шығаратынын хабарлады. 925 сынамды күмістен жасалған домбыра деген тиынның салмағы 31,1 грамм болады. Оның таралымы 3000 дана. Монеталар коллекциялық құны бойынша сатуға арналған және еліміздің барлық банктерінде шектеусіз ұсақталады және айырбасталады. Жаңа монетаны Ұлттық банктің барлық филиалдарынан сатып алуға болады.